Екі сөз айтып кетейін, сіздер осы 4 жылдың ішінде бізге қолдау жасап келген осы халқыма үлкен рахмет, Алла разы болсын. Бүгінгі кішкентай болса да жеңіс бұл, осында шығып отырған, бұл осы халықтың дұғасы мен Алланың қалауымен шығып отырмыз. Осы уақытқа шейін Дариға апамыз жауын демей, қар демей, анам ретінде біз үшін алаңдап, біз үшін уайымдап, талап етіп отыр. Мына сәуле қарындасымыз осы уақытқа шейін бұл кісі талап етіп келді. Жасар ағаға, Рысбек ағаға, Қалихан ағаға, апа, Роза апайымызға, Бәкиза апайымызға қорғадан келіп отыр. Қарашаш, осы Сүйіндік, осы халқы, жалпы халықтар бәрін кеп қолдау кеп көрсеткендеріңізге көп көп рахмет. Алла разы болсын. Халықтың күші осы ауыз бірлікте дейді. Осы дұғамен, Алланың қалауымен осы үлкен жетістіктерге жете берейік. Мына саяси тұтқындарға отқандардың бәріне бостандық талап етеміз. Жақын арада бостандыққа шығып отбасымен қауышсын, көрсін, соны талап етеміз. Оны оған жету үшін осындай халықтың ауыз бірлігі керек, ынтымағы керек. Сол анау абай атамыз айтады ғой, ей қазақ, бір біріңді дос көрмесең істің бәрі бос. Ынтымақ болып жақсылыққа жетеміз деген бос әурешіліктей. Бізде халықта ынтымақ болмай жақсылыққа жетеміз деген бос әурешілік. Сол халықтың ауыз бірлігі болсын, ынтымағы болсын, сол кезде үлкен жеңіске жетеміз. Әумин.